мұнайлы ауданындағы мүгедектігі бар адамдар учаскелеріне барып таңдауларын жасап жатыр ол үшін арнайы инва такси тегін қызмет етуде сондай ақ көппен бірге дауыс беруге білім саласының ардагерлері де келген бейсен жарылғаев бұл сайлауды ұзақ күткен өйткені осы күн еліміздің болашағы үшін маңызды дейді ол көз жанарынан айырылған жан мүмкіндігім шектеулі екен демей үнемі саяси оқиғаларда белсенділік танытады бүгінгі кезектен тыс сайлауына инва такси қызмет арқылы барып дауыс берді сол сайлауға келетін өзі таңдауымд жасап келіп тұрмын осы сайлауға неше күні армандап жүрмін бір күтіп жүрмін осы қашан сайлау болады қасындеп балдардың болашағы күшті болсын жақсы болсын еліміз аман жұрттарымыз тыныш болып қайтедік келешек балдардың нелері жарқын болсын үстім болсын ризамын енді сол келіп өзім келіп бюллетень салағаныма Сала учаскесінің төрағасы өмірге құштар бейсен жарылғаевтың белсенділігі үшін ризашылығын білдіріп кітап тарту етті ал 42 жыл жас ұрпақты білім нәрімен сусындатқан ардагер сара сүлейменова жастардың болашағы мен елдің тыныштығы үшін дауыс берді мен өз таңдауымды жасап жиырмасыншы қараша күні сайлауға келдім президентімізге халықтың сайлаған президентіне мына халықтың жағдайының қамын ойлап жастардың болашағы үшін алдағы уақытта осы сайланған президент завод фабрика салса екен дегім келеді және де спорт саласын өсірсін ә... жоғары оқу орындарына түсу үшін кішкене гранттарды көбірек бөлсе екен дегім келеді айта кетейік мұнайлы ауданында 38 сайлау учаскесі жұмыс істейді оларға 82 мыңнан астам сайлаушы тіркелген жансая оразбай бауыржан ниясқұл дидар